Обязательно. Попова Олеся. Бүгін Олеся 12 жасқа толды. Осыған дейін жеке құжатсыз жүрген ол туу туралы куәлігін алды. Енді өзінің де бауырларының да құжаты бар. Прокурорлар көппалалана Ирина Попкованың да туу туралы куәлігін рәсімдеп беріпті. 40-тың 40-асына шыққан тұрғын осыған дейін ескі құжатпен жүрген. 12 лет я сделать документы не могу. Как дочь родила я, и все сделать не могу. Көппалалы отбасында тұңғышылдан өзгесі жылдар бойы құжатсыз келіпті. Басқасын айтпағанда бұл оқушылардың мектепке қалай қабылданғаны белгісіз. Ирина Попкова тұрақты мекен жайы болмағандықтан осыған дейін балаларына туу туралы куәлігін рәсімдей алмағанын айтады. Тұрмысы төмен отбасының тіпті орталыққа қатынауға қаражаты да болмапты. Құжаттарды жасау үшін талай есікті қақтым, көп сандалдым. Құзырлылар тұрақты мекен жайын жоқ деп анда мұнда жұмсап шаршатты. Ақырында қалаға қатынауға ақша табалмай қалдым. Шеттей баланы тастап үйден қайта-қайта шығу да мұң. Жеке құжаттарымның болмағанынан әлеуметтік көмектерден де қағылдым. Енді прокурорлар өзімнің де балаларымның да жеке құжаттарын рәсімдеп үйімізге әкеліп қолымызға ұстатты. Алғысымыз зор. Прокурорлар жағдайы нашар отбасы балаларын анықтау мақсатында тексеру шаралары кезінде Қайнарбұлақ саяжайында 39 оқушы мен 13 ата-ананың жеке құжатының болмағанын анықтап отыр. Қаратау ауданы прокурор қызметкерлерінің өз есебінен ерік түрде қаржы жиналып, осы құжаттандыруға қатысты қаржылар жиналып, қазіргі таңда 7 оқушының бір ата-ананың құжаты жасалып отыр. Ол енді құжат дегеніміз болашақта әлеуметтік көмек алуға, мемлекетіміздің бөлінген тегін медициналық көмектерді алуға септігін тигізеді деп ойлап отырмыз. Қадағалау органының өкілдері құжаттандыру жұмыстарын әлі де жалғастырады. Прокурорлар ауданда жеке құжаты рәсімделмеген тұрғындарды анықтау мақсатында тиісті шараларды жалғастырамыз дейді. Мақпал Ыспаева, Бауыржан Жүсіпов, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.